Кез келген өнер иесі халықтың ықыласына бөленумен қатар көбіне көп теріс пікірлерге тап болып жатады. Дегенмен, әншілер де адам. Құлқынан бөлек ел жұртқа ұсынған туындысының өзі әжептәуір қаражатты талап етеді. Бір ән жазырудың құны қанша, той әншісі болып табылатын Асқатарған қазір қандай бағытта ән шырқап шыр. Келесі сюжеттен тамашалаңыздар. Кейде осы әншіге не жетпей жүр деген мәтіндегі пендешілікке салынған сөздерді жиі естіп қаламыз. Әйтсе де, ән айтсаң да жаныңды жеп айтасың демекші, әнді жүрекке жеткізіп орындаумен қатар, әннің дүниеге келуінің көзге көрінбейтін машақаты, дәлірек айтсақ, өз бағасы болады. Мәселен, бір ән жаздырудың құны қанша тұрады? Әртүрлі, ол баға жоқ келіскенге байланысты. Әрине, ол негізінде ән сатып аласың, екібастан ақша ғой енді, сатып аласың. Сатылмай жатқанның өзінде де сен әнді аранжировкасын өңдеу, оның өзі әжептеуір ақшаға келеді. Бір әннің өзін аранжировка жаздырудың өзі барлығы шамамен 200 мың теңге болмаса 500 долларға барады ақшасы. Десек те, бұл әннің ақысын қоспағандағы құны. Өйткені Асқатқа әндер тегін келетін көрінеді. Кейбір әндерді тегін аламыз. Өйткені композиторлар күнбелікті аралас жүргеннен кейін тегін сыйлайтын ән сен досыңа кет, сен айтшы деп. Болмаса бейтаныс адамдар телефонымызды енді нөмірімізді алатын шығар, көбіне WhatsApp арқылы келеді, таныс арқылы келеді, WhatsApp-қа жібереді, ұнап жатса орындаймыз, ұнамай жатса айтамыз, ұнамайды. Халыққа той әншісі болып танылған Асқат Тарғын қазір бағытын өзгертіп, мазмұнды, салмақты әндерді шырқауға кірісіпті. Оның өзіндік себебі бар. Жалпы мен енді бұрын енді той бағытында әндерім көп болатын, қазір енді той бағытында емес, қазір енді концерттік, яғни мағыналы, мәнді әндерге көңіл бөліп жатырмын. Өйткені көбісі мен тойдың әнімен танылып қалғаннан кейін кішкене қазір серьезный дейді ғой, бір жақсы мағынасы бар, сөздің де мағынасы бар, әнді тыңдауға ыңғайлы бір әндер жаздырып жатырмын. Онымен қатар енді бұл әндер енді туған жер туралы, туған ел туралы, ауыл туралы, яғни жаңағыдай кім десең қазақпын деген мысалға сондай патриоттық әндер, сондай әндер жазылып жатыр бұрынғыдай емес. Себебі біз енді концертпен көп жүреміз, гастрольмен жүреміз, сол кезде концерт қойғанда тек махаббат туралы басқа да емес, тойдың әндерін айтып кетпей кішкене концертте патриоттық әндерді, ауыл туралы әндерді айтқанды жөн санап, ол бұндай әндер концерт қойғанда өте қажет болады, керек болады. Арай Жұмашқызы, Бекболат Әлімқұлов, Headliner.